Ирак пен Левант лаңкестік тобы мен Талибан экстремистік қозғалысы Ауғанстан әскеріне қарсы бірлесе күресу үшін бейбіт бітім жасасты. Бұл шарт бейресми түрде келісілген, бұған дейін аталған радикалды ұйымдар бір-бірмен үнемі қырылысып келген еді. Олардың арасындағы алауыздықты үкімет әскері мен ақш бастаған халықаралық коалиция өз мүддесіне сай пайдаланып, оларға шабуылды күшейтіп, тықсыра бастаған. Бірақ ауған командирлердің мәлімдеуінше қарсылас топтар екі ай бұрын өзара қырқысуды доғарған. Сарапшылар жасалған бейбіт бітімнің кез келген уақытта бұзылуы мүмкін екенін ескертеді.